Таразда заңсыз тапанша ұстаған адам ұсталды. Патрульдік полиция батальонының қызметкерлері түнгі патрульдеу кезінде жол ережесін бұзған көлікті тоқтатқан. Тәртіп сақшылары жолаушыдан Макаров маркалы қару анықтап оны тәркіледі. Қала тұрғындарында аталған қаруды ұстауға рұқсат құжаттары және арнайы келген қабурасы болмаған. Отты қарумен ұсталған автокөлік иесі қалалық полиция басқармасына процессуалдық шешім қабылдау үшін жеткізілді.